Алматыда президент сайлауына учаскелер ашылып, жұмыс істей бастады. Азаттық тілшілер барған учаскенің көбінде комиссия мүшелері, мұғалім, кітапханашы сияқты бюджет қызметкері. Партиядан, саяси партиядан. Қандай партия? Айттым ғой қазір, түсірмей тұрасыздар ма? Ұмытып тұрмын ана кісінің несін, партиясын. Бастапқыда комиссия құрамына қалай тап болғанын түсіндіре алмаған бұл адам кейін өзін аумақтық сайлау комиссиясы ұсынғанын айтты. Сөзінше, бұрында сайлау комиссиясы құрамында болған тәжірибелі адам, бірақ қазір жұмыссыз. Жоқ, мен алдында жұмыс істегенмін, темір жол жақта жұмыс істегенмін. Бірнеше жылдан бері сайландым, мінекей көріңіздер, мына учаскені түсіріңіздер. Алматыдағы Алмалы ауданы аумақтық комиссиясының өкілі Адал партиясының атынан келдім дейді. Адалдың жыл басында Аманат партиясының құрамына қосылып кеткенін білмейтін сынды. Мен Адал партиясынамын. Иә, Адал партиясынан. Адал партиясы тарап кеткен жоқ па? Жоқ, Адал партиясы тараған жоқ. Адал партиясы бар, Аманат партиясы бар, Ауыл партиясы бар. Қанша партиялар енді Адал партиясына неге түскен жоқ, бірақ олар өткен референдум кезінде Адалмен бірігіп дауыстарын біріктірді ғой енді. Адал Аманатқа не қылды ғой деймін қолдап. А так сол партияның ұсынысымен келген адаммен. Алматыдағы нөмірі 114-ші мектепте де қарбалас. Мұнда екі сайлау учаскесі орналасқан. Биыл маусымда өткен республикалық референдум кезінде тәуелсіз бақылаушылар қоғамдық бірлестігі осы учаскелердегі комиссия мүшесінің сайлау жәшігіне бюллетендерді топтап салып жатқанын видеоға түсіріп алған. Мына қараңыздаршы, бірнеше бюллетень жабысып келіп отыр. Наппай жаңа сыбырлап сөйлегенде мен күмәнданып келдім ғой мына. Кейін ұйым комиссия төрағасын сотқа беріп, жеңіліп алған. Сол төраға алдағы сайлауда да комиссияны басқарады. Ол референдум кезіндегі дауды дәлелсіз дейді. Топтап салды деген дәлелденген жоқ. Видео ол дәлел болған жоқ, өйткені ол жерде деген көріну, ұстау, ашу деген процедуралары болған жоқ. Мен ол туралы комментарий жаңа сізге айттым, бере алмаймын деп. Ол кезде комментарияны бәрін беріп тастаған. Қазіргі сайлауға дайындық. Қилыбаеваның үстінен арызданған бақылаушы ұйымның жетекшісі алдағы науқанның да әділ өтетініне күмән келтіреді. Төрағаның сайлау комиссиясынан шығарылмауы осының айғағы дейді ол. Комиссия мүшелері, тәуелсіз бақылаушылар біздің қылмысымызды дәлелдей алмады деп айтатындай, біріншіден тәуелсіз бақылаушылар дәлелдеді, қоғамның алдында, адамның алдында дәлелдеді, ал заңның алдында олардың жауапқа тартылмауы ол бақылаушылардың дәлелдемегенінен емес, ол осы соттардың әділетсіздігінен және мемлекеттің әділетсіздігінен. Заңға сәйкес аумақтық және учаскелік сайлау комиссиясы мүшелерін саяси партиялардың ұсынысы негізінде жергілікті мәслихат депутаттары сайлайды. Олардың өкілеттік мерзімі 5 жыл. Әрбір партия комиссия құрамына бір ғана кандидат ұсына алады. Саяси партиялардан ұсыныс болмаған жағдайда мәслихаттар сайлау комиссиясын өзге бірлестіктің адамдарынан да жасақтай алады. Қазақстанда мерзімінен тыс президент сайлауы биыл 20 қарашада өтеді. Оған 6 кандидат қатысады. Ел аумағында 10 мыңдай учаске жұмыс істейді. Алматыдағы учаске саны 600-ден асады.